қазір елімізде зімбір тамырының саудасы қызып тұр кезінде келісі 1-2 теңгеге ғана саудаланған бұл көкөніс бүгінде 10 есеге дейін қымбаттап кеткен мәселен қазір қостанайдағылар оның келісін 20 мың теңгеден сатып жатыр өзге өңірлердің де бұдан кем түсіп тұрғаны шамалы неліктен тілшіміз дамир берікұлы оны толығырақ тарқатады иә yeah, еліміз бойынша ең қымбат зімбір қазір қостанайда сатылады супермаркеттерде оның құны он сегіз мың теңгеден асып түседі кей жерлерде тіпті жиырма мыңға дейін жетеді кәсіпкерлердің айтуынша соңғы уақытта бұл өнімге сұраныс күрт өсіп кеткен сәйкесінше оны сатып алу бағасы да шарықтап отыр оған қоса лимон мен сарымсақта екі есе қымбаттапты к соңында лимонға сұраныз 3-4 есе зымбірге 20 есе артқан кезен кезеңмен олардың сатып алу бағасы қымбаттай түсті ал сату бағасын өзгерткен емеспіз біздің баға тұрақты сұраныстың артуымен үстіне ақша қоса алмаймыз егер біз зімбірді жеті жарым есеге қымбат сатып алсақ кесінше оны сату құны да сондай болады қазір күніне 2-3 келі сатамыз ал атырауда қазір зімбір тамыры он 12 мың сатылып жатыр жергілікті жеткізушілер оны ресейден алдырады саудагерлердің айтуынша баға түркияға шекара ашылғанда ғана төмендеуі мүмкін сондықтан қазіргі қалыптасқан жағдай қолдан жасылып отырған жоқ дейді олар мы дело в том что не делаем на него большую наценку біз оның үстіне көп қосып отырған жоқпыз демек біздің мақсатымыз осындай сәтті пайдаланып ақша тауып қалу емес біздің мақсат халықтың сұранысын қанағаттандыру яғни тұтынушы өзі іздеген тауарды таба алуы тиіс оралда да баға оңып тұрған жоқ мұнда зімбірдің келісі жиырма мың теңгеден асып кеткен бірақ соған қарамастан оны сатып алып жатқандардың қатары азаяр емесал лимон мен зімбір қатерлі вирусқа қарсы қорған бола алмайды дейді дәрігерлер оның денсаулыққа пайдасы зор екені даусыз алайда сондай қуатты табиғи тағам түрлері өзімізде де жеткілікті екенін айтады имбирь негізінде китайда өседі китайда осы инфекция басталғанда олар сол имбирді өзінің елінің тамағы болғаннан кейін олар пайдаланған ал енді біздерге ол имбирді ішугеа ондай онда қажет жоқ біздерде өзімізде де өсетін шөптер бар біздің өзіміздің тамақтарымыз если китайда тамақ деген қандай болса біз бізде олай емес біздің етіміз біздің сүтіміз оның бәрі мына табиғи тамақтар олар иммунитетті өте жақсы сақтайды иә әсіресе қазақтың қымызына жетер сусын жоқ шығар сондықтан қолда бар ас ауқатымыздың қадірін біліп барынша құнарлы тамақтанып таза жүруге тырысайық ал зімбірдің бағасы мәңгі мұндай болып тұрмас аймақтағы тілшілердің көмегімен дамир берікұлы хабар жиырма